Елімізде спорт саласын қаржыландыру жүйесі өзгеруі мүмкін. Заң жобасы бүгін мәжілістің бірінші оқылымында таныстырылды. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы үкімет қаржысын ұлттық олимпиада комитеті арқылы бөлуді ұсынып отыр. Бұл ұйым байрақты бәсекелердегі қазақстандық спортшылардың нәтижесіне жауапты. Сондай-ақ түрлі федерация олимпиада комитетінен тиісті рұқсат алып, үкімет қаржысына иек арту ықтимал. Ал жергілікті атқарушы органдар бұқаралық спорттың қолжетімділігін қамтамасыз етуге міндетті. Сондай-ақ олимпиада комитеті мен арнайы құрылатын комиссия басым бағыттарда анықтап, қаржының теңдей бөлінуін қадағалау тиіс. Айта кетейік, мәжілістің бүгінгі отырысында олимпиада чемпионы Серік Сәпиев те қатысты. 2005 году чемпионат мира. 2005 жылы мен бокстан әлем чемпионы болған кезде Қарағандының Шахтер клубына көп қаржы бөлінетін. Оның әрбір ойыншысы менен де жоғары жалақы алатын. Сондықтан жаңа заң бойынша барлық спорт түрлеріне тең көңіл бөлінуі керек деп ойлаймын. Әсіресе халықаралық жарыстарда көп медаль жеңіп алатын спортшыларды қолдау қажет. Алайда жаңа заң жобасының кем-кетігін айтқан депутаттар да болды. Мәселен, Бекболат Леухан ұлттық ойындардың олимпиадалық спорт түрлерінен қалыс қалып, даму деңгейі төмен екендігін алға тартты. Спорттың түрлерін бекіткенде тек қана олимпиадалық қолданбалы спорт емес, прикладной. Ұлттық спортты міндетті түрде саралауға кіргіземіз. Сіз айтқаныңыз өте дұрыс, кейбір өңірлерде мысалы ұлттық спорттарға көңіл бөлмейді. Біз міндетті түрде жаңа спорттық түрлерін кіргізуіміз міндетіміз. Сол саралаудың тізіміне кіргізсек, әрине жергілікті атқарушы органдарда сол ұлттық спорттың дамытуына қаражатты бөледі.